Саламатсыздар ма? Қорқыт Ата атындағы Қызылорда университеті физика және математика кафедрасы пәннің атауы анализдің фундаменталды сұрақтары. Дәріс. Монотонды тізбек және оның шегі, е саны, тартылатын кесінділер принципі, Каши теоремасы. Монотонды тізбектердің анықтамасы. Жинақталатын тізбектің шенелгендігін Бірақ шенерген тізбектің жинақталмауы мүмкін. Бір жағдайда осы екі қасиет эквивалентті екен. Ол тізбектің монотонды болуы. Анықтама. Xn тізбегі берілсін. Егер әрбір n натурал сан үшін xn кішіне тең xn плюс 1-ден болса, онда оны кеммейтін тізбек деп. Ал xn кіші xn плюс 1 болса, онда оны өспелі тізбек деп атайды. Егер әрбір n натурал сан үшін xn үлкеніне тең xn плюс 1 болса, онда оны өспейтін тізбек деп. Ал xn үлкен xn плюс 1 болса, онда оны кеммелі тізбек деп атайды. Бұл тізбектердің әрқайсысы монотонды деп аталады. Өспелі және кеммелі тізбектерді қатаң монотонды деп атайды. Мысал, бірінші, xn тең минус 1 бөлінген n. Өспелі шенелген тізбек. xn тең n. Өспелі шенелмеген тізбек. Xn тең минус 1-дің n дәрежесі көбейтілген n. Бұл шенелген шегі жоқ монотонды емес тізбек. Төртінші. Xn тең 1 қосылған жақшаның ішінде минус 1-дің n дәрежесі бөлінген 2. Шенелген шегі жоқ монотонды емес тізбек. Бесінші. Xn тең жақша ішінде минус 1-дің n дәрежесі бөлінген n. Шенелген жинақталатын монотонды емес тізбек. Бірінші ескерту, кеммейтін және жоғарғы жағынан шенелген тізбегінің барлық элементтері оның шегі а санынан аспайды. xn кішіне тең адан. Дәл осылай өспейтін төменгі жағынан шенелген xn тізбегінің мүшелері оның шегі болатын а санынан кем болмайды. xn үлкеніне тең адан. Екінші ескерту. Монотонды тізбектің шегі туралы теорема шектің бар болу фактісін тағайындайды, бірақ шекті анықтамайды. Осы теореманы пайдаланып, xn тең жақша ішінде 1 қосылған 1 бөлінген n-ның n дәрежесі тізбегінің жинақты екенін дәлелденеді. Және лимит n шексіздікке ұмтылғанда жақша ішінде 1 қосылған 1 бөлінген n-ның n дәрежесі тең болады еге. Альфа тең 1 бөлінген n десек, онда лимит альфа ұмтылады 0-ге, жақша ішінде 1 қосылған альфаның дәрежесі 1 бөлінген альфа тең болады еге. Және осыған тең екенін көреміз. xn тізбегі берілсін, n1 кіші n2-ден, кіші n3-ден, кіші n4-ден, яғни теңсіздіктерін қанағаттандыратын n индексі i дәрежесі 8. I тең 1-ге. Оң бүтін сандар тізбегін қарастырайық. Әрине, лимит I ұмтылады шексіздікке, Ni тең плюс шексіздік болады. Егер әрбір оң бүтін I саны үшін X Ni санын сәйкес қойсақ, бұл тәуелділік тізбек болады. Сол тізбек X Ni дәрежесі шексіздік N тең 1-ге тізбегінің тізбекшесі деп аталады. Яғни, бұл осы символмен белгіленеді. Бальцано-Рейнштарс теоремасы. Теорема. Кез келген тізбектен кемінде бір ақырлы, әлде ақырсыз шегі бар болатын тізбекше бөліп алуға болады. Тізбектің шегі бар болуының критерийі. Теорема. Xn тізбегінің шегі бар болуы үшін лимит n ұмтылады шексіздікке. Xn тең лимит n ұмтылады шексіздікке xn теңдігі орындалуы қажетті және жеткілікті. Бірінші салдар. Xn тізбегінің шегі жоқ болуы үшін лимит n-ге ұмтылған шексіздік xn кіші лимит n-ге ұмтылған шексіздікке xn теңсіздігінің орындалуы қажетті және жеткілікті. Екінші салдар. Егер xn тізбегінің екі өзге дербес шектері табылса, онда оның шегі жоқ болады. Теорема. Егер тізбек тартылатын кесінділер тізбегі болса, онда осы кесінділердің бәрінде жатқан нүкте бар және ол жалғыз. Анықтама. Егер кез келген е үлкен 0 саны үшін n номері табылып,
кіші n үлкеніне тең үлкен n-нен m үлкеніне тең үлкен n шартын қанағаттандыратын барлық n m номері үшін модуль ішінде x n минус x m кіші e теңсіздігі орындалса, онда x n тізбегін Cauchy шартын қанағаттандыратын немесе фундаменталды тізбек деп атайды. Теорема, Cauchy критерийі. Тізбек жинақты болу үшін оның фундаменталды болуы қажетті және жеткілікті. Монотонды тізбектердің анықтамасы. Xn тізбегі берілсін. Егер әрбір n натурал саны үшін xn кішіне тең xn плюс 1 болса, онда оны кемімейтін тізбек деп. Ал xn кіші xn плюс 1 болса, онда оны өспелі тізбек деп атайды. Егер әрбір n натурал сан үшін xn үлкеніне тең xn плюс 1 болса, онда оны өспейтін тізбек деп, ал xn үлкен xn плюс 1 болса, онда оны кемімелі тізбек деп атайды. Бұл тізбектердің әрқайсысы монотонды деп аталады. Өспелі және кемімелі тізбектердің қатаң монотонды деп атайды. Монотонды тізбектер туралы негізгі теорема. Монотонды және шенелген тізбектің әрқашанда нақты мәнді шегі бар болады. E саны әрбір оң бүтін n үшін x n тең жақша ішінде 1 қосылған 1 бөлінген n-нің n дәрежесі болсын. Монотонды тізбектер туралы негізгі теореманы қолданып, x n тізбегінің нақты мәнді шегі бар екенін дәлелдеуге болады. Мысалы, лимит n ұмтылады шексіздікке. Жақша ішінде 2 n-нің квадраты қосылған 1 бөлімінде n квадрат плюс 4. Дәрежесі n плюс 1 бөлінген 3n қосылған 4 шегін табыңдар. Алдымен лимит n ұмтылады шексіздікке. Алымында 2n квадрат плюс 1 бөлімінде n квадрат плюс 4 тең болады. Лимит n ұмтылады шексіздікке. Осы жерден n квадратты алымынан да бөліміне де жақшаның сыртына шығарып жіберетін болсақ, алымында қалады n квадрат жақша ішінде 2 қосылған 1 бөлінген n квадрат бөлімінде n квадрат көбейтілген жақша ішінде 1 қосылған 4 бөлінген n квадрат тең болады. Лимит n ұмтылады шексіздікке. Алымында n квадраттар қысқарып кетеді. Алымында қалады 2 қосылған 1 бөлінген n квадрат бөлімінде 1 қосылған 4 бөлінген n квадрат. Бұл тең болады 2-ге. Екен анықтаймыз. Немесе алымының мен бөліміндегі ең үлкен дәрежелері бір-біріне тең болатын болса, олардың коэффициенттерін аламыз. Енді мына шекті есептейміз. Лимит n ұмтылады шексіздікке. Алымында n қосылған 1 бөлімінде 3n қосылған 4 тең болады 3'ten 1'ге. Олай болса, лимит n ұмтылады шексіздікке. Жақша ішінде алымында 2n квадрат қосылған 1 бөлімінде n квадрат қосылған 4. Осының дәрежесі алымында n плюс 1 бөлімінде 3n қосылған 4. Бұл бізде тең болады 2'нің 3'ten 1 дәрежесі. Немесе бұл тең болады түбірасты 2 түбірдің яғни 3 дәрежесіне тең. Дәріс аяқталды. Назарларыңызға рахмет.